Бәріңізге ассалауму алейкум. Сіздердің назарларыңызға кальций мол тағамдарды ұсынамыз. Кальций адамға аса қажет. Адамның сүйегі мен бұлшық еті бәрі кальцийге байланысты. Оны ағзада толтырудың бірден бір жолы бұл тамақ ішу. Дәлірек айтсақ, кальций мол тағамдар жеу. Адамға күніне 1-1.2 грамм кальций қажет. Ал оны қайдан аламыз? Жұмыртқаның қабығы. Күнделікті жеп жүрген тағамдардың бірі жұмыртқаның қабығы нағыз кальцийге бай продукт. Бір жұмыртқаның қабығында 2 грамм кальций болады. Жұмыртқаның қабығын жуып, кептіріп, ұнтақтап, кальцийдің бір күндік дозасын алғыңыз келсе, осы ұнтақтан жарты шай қасықтан жесеңіз жеткілікті. Күнжіт, кәдімгі күнжітті жібітіп, таңғы аспен ішсеңіз, қатып кетеді. Бадам, яғни миндаль. Бір уыс бадам жаңғағын жесеңіз, бір күндік кальцийді алдым дей беріңіз. Ақжелек, петрушка. Салатқа қосып жеуге тырысыңыз. Ақжелекте кальцийден бөлек С дәрумені мол. Сарымсақ, кальцийге бай тағы бір күнделікті тағам. Кез келген тағамға қосып жесеңіз болады.